Сәлеметсіздер ме? Бүгін бір таңбалы санға қалдықпен бөлуді үйренетін боламыз. Бірінші тапсырма есепті шығарыңдар дейді. Бірінші тапсырманың А нұсқасы. Шебер 18 моншақты әр қорапқа 6-дан салды. Қанша қорап қажет болды? Демек, 18-ді біз 6-ға бөлеміз, сонда бізге 3 қорап қажет болды. Бірінші есептің әсі. Шебер 18 моншақты әр қорапқа 4-теуден салды. Қанша қорап қажет болды және қанша моншақ қалды? Демек, біз не істейміз? 18-ді 4-ке бөлеміз. Бұл жерде 4, 2 қалдық шығады. Ал тексеріп көрейік. Ал енді балалар, біз тексеріп көрейік. 4-ті 4-ке көбейтсек 16, 16-ға жаңағы қалған 2 қалдықты қосамыз, сонда бізде 18 моншақ. Демек, бізде тексергенде бұл дұрыс шығып тұр. Балалар, екінші тапсырмада суретін салып есепті шығар дейді. Екінші есептің асы тыңдаймыз. Ағайынды 2 балаға 10 жаңғақты теңдей бөліп беру керек. Олардың әрқайсысына қанша жаңғақ тиеді және қанша жаңғақ қалады? Ал балалар, біз 10 жаңғақты 2-ге бөлсек, 5 жаңғақтан тиеді, сонда 2 бала 5 жаңғақтан алады. Ал енді балалар, екінші есептің Ә нұсқасын қарап көрейік. Ағайынды 3 балаға 10 жаңғақты теңдей бөліп беру керек. Олардың әрқайсысына неше жаңғақтан тиеді? Демек, біз 10 жаңғақты 3-ке бөлеміз. Бұл жерде 3 жаңғақтан тиеді және 1 қалдық қалады. Ал тексеріп көрейік. 3-ті көбейтеміз 3-ке 9, оған жаңа қалған 1 жаңғақты қоссақ 10 шығады. Бұл есебіміз дұрыс болып тұр. Келесі екінші есептің Б нұсқасы. Ағайынды 4 балаға 10 жаңғақты теңдей бөлу керек. Олардың әрқайсысына неше жаңғақтан тиді, қанша жаңғақ қалды? Демек, бұл жерде 10 жаңғақты 4-ке бөлеміз. Ол кезде 2-еуден тиеді және 2 қалдық қалады. Ал тексеріп көрейік. 2-ні 4-ке көбейтсек 8, оған жаңа қалған 2 қалдықты қосамыз, 10 шығып тұр. Демек, біздің шығарған есебіміз дұрыс болып тұр. Келесі балалар, бізде 3-ші тапсырма. Кестені дәптеріңе салып, оны толтыр дейді. Шырша ойыншықтары әр қорапқа 6-дан салынды. Қанша қорап қажет болатынын және қанша ойыншық қалатынын анықта. Демек, бізде ойыншықтар саны белгілі, қораптың саны белгісі және қалдығын табуымыз керек. Демек, балалар, бізде ойыншықтар санын 6 санға бөлуіміз керек. Демек, бірінші 13-ті 6-ға бөлсек, бізде 2, 1 қалдық шығып тұр. Келесі 15-ті 6-ға бөлсек, 2, 3 қалдық болды. 19-ді 6-ға бөлсек, тең 3, 1 қалдық. Келесі 22-ні 6-ға бөлсек, 3, 4 қалдық шығып тұр. Одан кейін 23-ті бөлеміз 6-ға, 3, 5 қалдық шықты. Келесі 4-ші тапсырма. Есепті әртүрлі тәсілмен шығар дейді. Сен өзіңді кәдесыйлар дүкенінің сатушысымен деп есепте. Әр саяхатшы сенен 4 түйеден және 5 киіз үйден сатып алды. Егер кәдесыйлар дүкеніне 30 саяхатшы келген болса, сен қанша кәдесый саттың? Ал балалар, ал есептейміз. Бізде түйе 4-еу, киіз үй 5-еу. Демек, біз екеуін қосамыз, оны 30 саяхатшыға көбейтеміз. Сонда бізде 270 шығады. Балалар, бізде келесі 5-ші тапсырма. Қалдықпен бөлуді орында және оны тексер. Ал балалар, бірінші есебіміз 30-ды 4-ке бөлеміз. Бұл жерде 7 шығады, қалдық 2. Ал тексеріп көрейік. 7-ні 4-ке көбейтсек 28, оған жаңа 2 қалдықты қоссақ 30. Бұл дұрыс. Келесі 10-ды 3-ке бөлсек, бізде 3, 1 қалдық қалады. Ал тексеріп көрейік. 3-ті 3-ке көбейтеміз 9, жаңа қалдықты қосамыз 10. Келесі 35 бөлінген 6. Бұл жерде 5 қалдық 5 шығады. Демек, 5 көбейтілген 6, оған жаңағы 5 қалдықты қосамыз, 30-ға 5, 35 шығады. Келесі 20-ны 7-ге бөлеміз, 2, 6 қалдық болады. 2-ні 7-ге көбейтсек 14, оған 6-ны қоссақ 20. Бұл да дұрыс болды. Келесі 60-ты 9-ға бөлеміз. 6,
қалдық 6 болады. 6-ны 9-ға көбейтеміз. 54, 54-ке 6-ны қосамыз, қалдықты 60. Келесі 69-ды 8-ге бөлеміз. Бұл жерде 8, 5 қалдық шығады. Ал тексереміз. 6-ны 8-ге көбейтеміз. Оған жаңа қалдықты қосамыз. Сонда бізде 69-дың өзі шығып тұр. Келесі 50-ді 8-ге бөлеміз. 6 және 2 қалдық. 6-ны 8-ге көбейтеміз. Оған 2-ні қосамыз. Жауабы 50 шығып тұр. Демек біздің есебіміз дұрыс. Соңғы 17-ні бөлеміз 3-ке. Бұл жерде жауабы 5, 2 қалдық шығады. Ал енді тексерейік. 5-ті 3-ке көбейтеміз және жаңағы 2 қалдықты қосамыз. Бізде 17-нің өзі шықты. Балалар, енді соңғы тапсырма 6-шы есеп. Амалдардың орындалу ретімен анықта, өрнектерді баған түрінде жазып, оларды есепте. Балалар, бірінші біз жақша үшін орындаймыз. Баған түрінде шығарып көрейік. Төменде берілгені бойынша қараймыз. 219-дан азайтамыз 51-ді. 168 шығады. 168-ді қосамыз 124-ке. 292 шығады. Келесілерді да тура осылай етіп, мына төменде көрсетілгендей баған түрінде шығаратын боламыз.